Армысыздар, қадырменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен гаухармыса. Үкметтегі ауыз түйіс. Бүгін Мәулен Әшімбаев Қазақстан Республикасы парламенті сенатының төрағасы болып тағайындалды. Президент жарлығымен бір қатар министр жаңа қызметке кірісті. Ал су астында қалған Түркістан облысындағы Мақтаарал ауданының тұрғындары қауіпсіз аймаққа көшіріліп жатыр. Осы және өзге де елдегі маңызды жаңалықтар келесі топтамада. Бүгін президент жарлығымен еліміздің парламент сенатының төрағасы тағайындалды. Жаңа лауазымға Мәулен Сағатханұлы Әшімбаев бекітілді. Бұған дейін бұл қызметті атқарған Дариға Назарбаева өкілеттілігін тоқтатты. Ал Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары қызметіне Дәурен Абаев тағайындалды. Оның бұрынғы қызметіне Аида Балаева келді. Яғни бүгіннен бастап ол еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрі қызметіне кірісті. Мақтаарал ауданда 631 үй су астында қалған. Бүгінгі күнге дейін аумақта 31 мыңнан аса тұрғын эвакуацияланды. Құтқару жұмыстарына 986 адам, 4 қайық, 180 дана техника тартылған. Көшірілген тұрғындардың бәрі арнай орындарға жайғастырылып, ыстық тамақ, жылы киіммен қамтамасыз етілуде. Қазір еліміздің әр аймағы тиісінше гуманитарлық көмек жөнелтіп жатыр. Естеріңізге сала кетейік, 1 мамырда Сардоба су қоймасы бөгетін су шайып кетуіне байланысты Өзбекстанның Сырдария облысындағы елді мекенді су басқан. Қазірдің Мақтаарал ауданында шекара маңындағы бірнеше коллектор суға толып кетіпті. Өңірдегі су жайылып, бір қатары ауыл су астында қалды. Қазір Түркістан облысындағы жағдайға байланысты үкіметтік комиссия құрылды. Бүгіннен бастап далада спортпен шұғылданып жаттығу жасауға рұқсат етіледі. Бұл шешім еліміздегі төтенше жағдай режимін қамтамасыз ету жөніндегі мемлекеттік комиссияның кезекті отырысында қабылданған. Сонымен қатар олар еліміздің барлық өңірлерінде жұмысқа кірісетін кәсіпкерлік субъектілерінің қызмет түрлерінің тізімін бекітті. Аумағы 500 шаршы метрге дейін болатын азық-түліктік емес дүкендер, фотосалондар, гүл сататын дүңгіршектер, шаштараздар, медицина орталықтары, стоматологиялық клиникалар, жылжымайтын мүлікпен операцияларды жүзеге асыратын компаниялар, жарнама агенттіктері, адвокаттар, нотариустар, шағын қаржы ұйымдары, сақтандыру компаниялары, ломбардтар, айырбастау пункттері, ақпараттық-коммуникациялық технология компаниялары. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Қасиеттайдағы қайырымдылық Талғар ауданда 100 отбасы облыстық мәслихаттың депутаты Данияр Нұрбаевтың жомарттығына куә болды. Жалпы құны 2 миллион 800 мың теңге болатын азық түлі қоры мұқтаж жандарға үлестірілді. Сын сағатта ел ерге қарағанда ер жерге қарамады деген осы. Облыстық мәслихаттың депутаты Данияр Нұрбаев Талғар жұртына атымтай жомарт қайырымды кәсіпкер екенін көрсетті. Жеке өз қалтасынан 2 миллион 800 мың теңге қаржысын шығарып, көпбалалы аналар мен мұқтаж жандарға жан жылуын сезіндірді. Қасиеттайдың шапағатымен күрделі кезеңде көппен бірге екенін аңғартты. Нұрбаев Данияр Молдайырұлы деген азаматымыз, облыстық мәслихаттың депутаты, осы 100 отбасына көмек көрсеткісі келіп, бүгінгі таңда соның куәгері болып отырмыз. Бүгінгі көмектің бір отбасына бүгінгі таңда 28 мың теңгеден құрап тұр бүгінгі көмегіміздің өзі. Жұмыс бабымен жүрген халық қалаулысы қайырымдылық шарасына өзі қатыса алмады. Тұрғындарға деген оның ыстық сәлемін жергілікті әріптестері жеткізді. Әне сондай жомарт жанның жан жылуын сезген көпбалалы аналардың бірі Талғар қаласының тұрғыны Гүлназ Отынбекова. 11 баланың анасы, өткен жолда нұротондықтардың жәрдемінен қалыс қалмаған, айтар алғысы шексіз. Ел бірлігінің арқасында қиындық көрмедік, көппен бірге күресіп, аты жаман індетті жеңіп, қиын күндерді артта қалдырамыз дейді Алтын Құрсақ ана. Осы Нұротан партиясына осындай қиындық жағдайда бір емес екінші рет көмек беріп жатыр. 11 баласының анасымын, Аллаға шүкір. Осы қасиетті Рамазан айында мен осы көпбалалы аналардан атынан алғысын айтқым келеді. Ел ішінде індет тарап төтенше жағдай жарияланғалы талғарлық кәсіпкерлер мен нұротандықтар «Біз біргеміз» акциясына белсене үн қосты. Айтуларынша аудан әкімінің бастамасымен өңірде әлеуметтік топтағы 2700-ден аса отбасы қайырымды жандардың қамқорлығын көрген. Кәсіпкерлердің аудандық облыстық мәслихаттың депутаттарының барлығын аудан әкімі Жолан Ыбырайханұлы бірін басын қосып, осы елге көмек беру ұсынысын жасаған болатын. Сол көмектің барлығын біздің ауданның іскер азаматтары қолдап жүр. Бүгінгі таңға дейін аудан бойынша 2700 отбасына осындай азық түлік себетімен көмек берілді. Сондай ақ 70-тен аса отбасына ақшалай көмек берілді. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып,
бірлікпен болған жағдайда қиыншылықтарын бәрін жеңеміз деген үміттеміз. 50 килограмм ұн, 10 килограмм макарон, 25 килограмм күріш және 25 килограмм қанат. Осындай маңызды 6 азық-түлік қоры бар қайырымдылық пакетін бүгін 20 отбасына үлестіріп берді. Енді алдағы 2 күнде еріктілер қалған тұрғындарға толықтай жеткізіп беретін болады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорған іргесіндегі Еркін мешітінің еріктілері 60 адамға ауызашар берді. Ауыз бекіткен жандарды ыстық тамақпен, құрма сумен қамтамасыз етті. Оның әрбірін мешіт жамағаттары мен өңірдегі қариясы бар жанұяларға таратты. Осылайша жомарт жандар төтенше жағдайда ауызашар берудің амалын жасады. Айта кетейік, Жақсылықта жарысайық еріктілер тобы биыл 3 жыл болды құрылғандарына. Талдықорған өңірі бойынша өкіл имам Ардақ Оразбаевтың мұрындық болуымен құрылған. Ұжым тұрмысы төмен отбасыларға жылдың қай мезгілі қандай жағдайдан да көмектесіп келеді. Алла берсе, сол мешітіміз енді ашылар, мына аурудың өзі кетер адамдардан алысқа. Бәрімізге денсаулық берсін, Алла тағалам. Мына ұйымдастырып, осындай бізді елеп ескеріп, жасымыздың толғанына қарамастан, айтып, рахмет сіздерге. Осы мешітті аштыра алмасақ та, осы жамағаттарымызға осы үйіне таратып берсек деген осындай жақсы игі бастама бастап жатырмыз. Сондықтан да осындай игі іске атсалысқан барша осы жамағаттарымызға көмектескен адамдарға Алла разы болсын дейміз. Осы қасиетті Рамазан айында ұстап жатқан оразаларыңызды Алла қабыл етсін. Алла сауаптан жасын. Шартарапқа шолу жасасақ, бүгінде әлемде 3,5 миллионнан аса адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 250 мыңға жуық адам қайтыс болды. Дәрігерлер 1 миллион 200 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Індетке қатысты әлемдік ақпарат минут сайын өзгеріп жатыр. Қазірге COVID-19 вирусы 200 елден аса елде тіркеліпті. Негізгісі ақыш. Мұнда індеттен көз жұмғандар саны 70 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 2160, Қырғызстанда 830, Ресейде 145 мыңнан асты. Ақштың Калифорния штатында мұқтаж жандарға тамақ пен дәріні өздігінен басқарылатын көліктер жеткізуге көшті. Өйткені коронавирус салдарынан мұнда кәсіпорындардың біразы жабылған. Ал тұрмысы төмен отбасылар мен қарттарға тамақ жеткізумен айналысатын мекемелер үлгермей жатыр. Осы орайда өздігінен басқарылатын көлік жасап шығаратын компаниялар көмек қолын созуда. Енді робот көліктер азық-түліктен бөлек ауруханаларға дәрі-дәрмек пен медициналық құралдарды да тасиды. Бастысы мұның бәрі тегін. Ал Токиода індет жұқтырғандар үшін арнайы қонақ үй ашылды. Сақтық мақсатында онда тек роботтар ғана қызмет етеді. Темір қызметкерлер тазалау мен залалсыздандыру жұмыстарын жүргізеді. Сондай-ақ науқастарға қарайласады. Қонақ үй басшылығы мейманхананың кіреберісіне тазалау жұмысына айналысатын роботтарды арнайы қойғанын айтады. Өйткені ең қауіпті аймақ дәл осы жер саналады. Оның үстінде роботтардың арқасында адамдар вирус жұқтырып аламын деп те қорықпайды екен. Боливияда 2 метрлік әскери ұшақ апатқа ұшырады. Әуе көлігінің бортында бар жоғы 6 адам болған. Өкінішке қарай олардың барлығы мерт болды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша ұшақ гуманитарлық көмек жеткізу үшін Тринидад қаласынан Санта-Крус қаласынан сапарға шыққан. Бортта 4 Испания азаматы болған. Болжам бойынша олар Санта-Крус қаласынан өз еліне қайтпақ болған. Әзірге апатқа нақты не себеп болғаны белгісіз. Тергеу ісі басталды. Топтаманы ғалымдар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Әзірге айтар ақпаратымыз осындай, қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.